Ардагер журналистпен онлайн сұхбат. Біздің оңтүстік телеарнамызда ширек ғасыр қызмет еткен Уәлихан Қожақ әлеуметтік желі арқылы көрерменмен жүздесті. Бұл шараға Пушкин атындағы Түркістан облыстық әмбебап ғылыми кітапхана мұрындық болды. Танымал тілшінің оңтүстік арнасында ойы балар орны бар. Оның жасаған терме тағылымы, ғибратнама хабарлары өңірімізде мыңдаған көрерменнің көзайымына айналған. Туындылар арқылы жүздеген өнерпаздың жұлдызын жарқыратты. Сондықтан болар бұл кездесуді термешілер әнмен әрлеп отыр. Уәлихан Қожақ телехабардан бөлек оңтүстік радиосының ісін ілгерілетті. Облыстық кітапхананың қызметкерлері қызықты сұрақтар дайындап сұхбаттың ажарын ашты. Онлайн кездесуді желі арқылы көптеген көрермен тамашалады. Мен өзі телевидениеде 25 жылға жуық уақыт еңбек еттім. Оның ішінде өнерді, мына жұлдызайдай өнерпаздарды, мынау Қаналбай ақсақал бар, Набат апайымыз бар, атыраулық термеші қыздарымыз бар, солардың бәрін насихаттаған екен. Бұл мақтаныш үшін емес, мен өзім терме менің бір осы шығармашыл жұмысымның бір ерекше бір бөлшегі, жанымның бір бөлшегі десем де болады. Термені насихаттап келдім, ән жырды насихаттап келдім. Осы бағытта да бір ел алдында, қалғалдында есеп берсем деген ойым бар.